Урал қаласында 6-шы облыстық хрустальды шоқыр байқау өтті. Дәстүрлі шара бұл жолы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылды. Ағышай өңіріндегі балалар мен жасөспірімдер туризмінің дамуына елеулі үлес қосқан 12 үздік маман арнайы жүлдемен марапатталды. Сондай-ақ сала ардагерлеріне Урал өңірінде балалар туризмін дамытуға қосқан үлесі үшін төсбелгісі табысталды. Хрустальды шоқыр байқауын облыстық балалар мен жасөспірімдер туризм және экология орталығы облыстық білім басқармасының қолдауымен 4 жылда бір рет ұйымдастырып отырады. Жылдар бойы еш шаршамастан өлке тарихын зерттеп білуде, оны өңір жұртшылығына насихаттап таратуда туризм жанашырларының қосқан үлесі мол. Өңіріміздің басты туризм нысандарын өзіміздің табиғат аясындағы керемет ошақтарымызды насихаттауымыз керекпіз. Шыны керек мысалға келтіретін болсақ, облыс орталығында орналасқан оқушылар, жасөспірімдер, көршілес орналасқан аудандарда қандай керемет табиғатын таңғажайып орындары бар екен білмейді. Болмаса аудандағы, көршілес аудандағы керемет орындарды балаларымыз білмейді. Осыны насихаттау бағытында үлкен нағыз фанатизммен, шынайы жанкүйерлікпен, жанқиярлықпен жұмысты істеп жатқан азаматтарымыз жетерлік, бұл білім саласында болсын, спорт саласында болсын, қызмет атқарып жатқан кәсіпкерлеріміздің арасында өздерінің үлестерін қосып жүрген, мемлекеттік қызметшілер арасында өзіндік жергілікті деңгейде өз үлестерін қосып жүрген азаматтар бар. Өзінің тікелей міндеті болмаса да, әрқайсысы өз саласында балалар мен жасөспірімдер туризмінің дамуына белсенді үлес қосып жүрген жандар жетерлік. Олардың қатарында балабақша тәрбиешілері, мектеп мұғалімдері, қосымша білім беру орталықтарының қызметкерлері, жалпы түрлі мамандық иелері бар. Хрустальды шоқыр байқауының мақсаты облыстағы туризм майталмандарын марапаттау, ел тарихын түгендеп жүрген есімдерді жалпақ жұртқа таныту. Бұған қатысқан біздерде білім саласындағы мектеп және балабақша, қосымша білім беру мекемелері, мектеп музей жетекшілері, сондай-ақ мемлекеттік қызметте жұмыс жасап жүрген балалар туризміне өз үлесін қосып жатқан тұлғалар марапатталады. Облыстық байқауға қатысуға 40-тан астам ұсыныс келіп түскен. Арнайы құрылған комиссия үздіктерді 12 аталым бойынша анықтады. Жеңімпаздар Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрында өтетін салтанатты шараға арнайы шақырту алды. Оларға балалық пен тазалықтың символы хрустальды шоқыр мүсін сыйлығы табысталды. Балалар туризмін дамытуға қосқан үлес үшін аталымында жүлделі бірінші орынды Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер ісі және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрағасының орынбасары Елена Тарасенко мен Тайпақ ауылдық округінің әкімі Болат Шаленов жеңіп алды. Өлкетену бағытында үлкені бар, кіші бар азаматтар жаз бойы осы пандемия қарамастан көптеген өзінің манағы ескі зираттарды зерттеп, оларға үлкен мәлімет жасап, қазіргі таңда көптеген жаңалықтар ашылып жатыр. Тарихи өзіміздің мұрамызды түгендеп алу жалпы мақсатымыз. Табиғат жанашырлары мектепке дейінгі мекемелерде, білім беру және қосымша білім беру ұйымдарында үздік үйірмелер, мұражайлар, жазғы далалық лагерь ұйымдастырған үшін, сондай-ақ туристік өлкетану және экологиялық қызметті бұқаралық ақпарат құралдарында үздік насихаттаған үшін марапатталды. Қаратөбе ауданынан келген Мәжит Нүрекешов пен Теректі ауданындағы экология саласының ардагері Мақсот Мырзағалиев Орал өңірінде балалар туризмін дамытуға қосқан үлесі үшін төсбелгісімен марапатталды. Айта кетейік, хрустальды шоқыр байқауы 2004 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Динар Жұмабекқызы, Алтынбек Тынышқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.